Хей, бәріне сәлем сәлем достар. Бүгін сіздермен бірге мен Шаки KZ анасы. Достар, бүгін біздер көріп тұрғандарыңыздай бір блок бастаймыз, достар, кеттік. Бір блок, короче, өздеріңіз білесіздер ғой, бір блок қандай қиын екенін. Ал достар, кеттік, бір блок бастаймыз. Кеттік, ал достар, сындырып бастайық енді. Енді сындырып бастай берейік. Сундук берді. Ішінде 5 алма и бір кітап берді. Кет, достар. Ей! Ё-моё, қуаман-ау, ей. Достар, мен сохранить инвентарды келесі сериядан бастап істейтін шығармын, өйткені мына серияда үлгермей қалдым. Өліп қалсам мындай жерден шығып кетесің, короче. И қайтып мен бір шығасың ғой. Өлмеу керек қой, достар, короче. Мына қиындығы сондай ше, достар, өлмеу керек қой. Өтіп шықты ма? Ё-моё. Өтіп шықты ма, бүйтесің, бүйтіп, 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 қой тұрсын ба әлі. Болды, естіп, естіп, естіп тастай беру керек қой. Былай қарай шықты, мына астында кетіп қалмай ма? Сәлөттер атылады, чермештен. Айттым ғой, сәлөттер атылады, бір нәрсе болады, короче. Жаңағыдай ойнап жатқан үшін ба, бір нәрсе әйтеуір, достар, соны түсінбедім мен. Достар, енді басында бізде земля, жер, ағаш сондайлар шыға береді. Артан кейін барып тас шығады. Тасты енді бірден басан бастап ала алмаймыз, арт жағына шығады. Қызық болды енді, достар. Білем ғой, баяғыдан бері ойнадым өзі, баяғыда. Ол видеоға түсірмей, баяғыда ютубтен бері ойнадым. Қызық, короче, бір блог. Уже мен жерді үлкейте берейін. Ё-моё, мынау. Фиу, кетті ғой жерге артта. Уже достар қаптан шығып тұр, әне 40 деп. Ол менің сындырған блоктарымның саны. Ебі, ровно істепті ғой. Енді мына жаққа біреу, екеу, үшеу қоям. И мына да. Жаймен жүріп қалдым. Не істедім? Отырып жүргенсің ба, жаймен жүріп жатырмын, короче. И мына төртеуін мына қапталына екі жеріне бүйтіп, бүйтіп, и бүйтіп, бүйтіп қоя салайын. Ё-моё, не логотип кетті, мына не істеп кетті ғой, мына дірілдеп. Ағаштар шығады енді қазір. Не істеймін, верстак жасап алайын. Уже неден уровеньнен уровеньге көтерілген сайын не істей береді ғой, короче, достар. Верстак жасап алайын. Верстакты қояйық мына жерге. И мына жақта мындай ағаш создать етейік. И асты қарай түсіп бүйтіп қояйық, короче. Болды, осылай дұрыс негізі. Ой, мынаны алшы, короче. Былай біреу істеп, мынадан біреу, мынадан біреу, мынадан біреу. Кеттік, ал, достар. Жаңа күрегім қайда? А, ё-моё, күрек су. Еба, бәрін істеп тұр. Күрек суды ұмытып кеткенім қалай кетті мен? Күрек істеп алармын, бірінші қолымнан қазып қалайын. Ағаш шықсын. Оп, пшеница шығып жатыр. Пішен, короче, пішен. Ой, ё-моё. Вот болды міне. И бір күрек істеп алу керек. Күрек істелді. Енді күректі инвентарым қайда мен? Күректі алып мына бір палканың орнына қоя салайын. Кетпей жаңа жерімді үлкейтіп жіберейін қайтып. Мына жерге, мына жерге біреу, мына жерге біреу, мына жерге біреу, енді олай. Мына жерге біреу қойып жіберейін да. Кеттік. Еба, тез сындырады ғой, кайф қой, короче. Бұл бірінші бөлім, достар, енді. Тағы уровень көтерілдік па, бірінші бөлім, короче. Ебать. Мындай болса, достар, никак аштан өлмеймін ғой мен деген. Ебай. Не мынау? Короче, бір нәрселер берді, мындай картофель дей ме, бір нәрсе дейді. Бәрін алып алайын. Еба, ана менде сандық бар еді ғой. Еба, сандық бар ма деп кеткен мен. Міне сандық шықты, ол сандықты сындырып алайын. О, міне сандық алынды. Сандықты алып, мына нең орнына қойып, мешітке сандық қойып, ішіне тамақтардың бәрін салып қояйын, керек болады. Әйтпесе мен құлап кетсем, өліп кетіп қалады ғой. Керек заттардың бәрін осында салып қояйын. Болды, короче. Қасында достарыммен ойнасаң, достар, кайф та мынау. Ал мен өзім жалғыз өзім ойнағасын қиындау болады енді. Или найзақтың жолдары бұрында шықты ғой, көрген шығарсыздар. Мен балтамен алып алайын. Енді каменге әлі ерте ма, или камень уже шығу керек па жақын арада? Камень шығара алмай жатырмын да, просто. Не бір нәрсе шыға береді енді, мынау не екенін түсінбедім вообще. Ақ ше? Шыға береді, шыға береді. О! Міне тамаша. Бір қой пайда болды, достар, бізге. Бізде уже бір қой бар. Бізде бір қой бар. Жермен қатты сындырылады, жермен немен, жермен деп қой, ойбай. Немен, күрекпен, короче. Лопатамен. О, сиыр пайда болды. Істеп отырсыңдар, е? Енді мынау қараңғыда бір жаман ойнап тұр ғой. Ойбай, құлап кетермін. Ау, әлі бір кіші. Ё-моё, мынаумен сындырып, мынаумен сындырып отыр. Шошқа шықты ғой, шошқа. Шошқа. Опа, мына шықты ғой деп. Левел. Левел көтерілді ма, бір нәрсе болды, достар, бізде, короче. Уже қарап отырсаңыздар, нелер шығып кетті, нелер шығуы мүмкін қазір. Бір нәрсе, бір нәрсе деп айтып отыр. Ебі, ол жүз жиырма екі блок сындырып тастаған екен. Бір земля берді. Енді отырып аламыз да кеттік, ұрамыз тікіне. Дәл осылай қыламын. Былай, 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 былай қыламын. Былай, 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 былай. Осылай салып отырамын ғой енді, короче. Қазір, короче, көп қойлар шығып жатса, не салып аламыз ғой. Төсек салып алып, ұйықтау керек, короче, бірден. Кайфты достар, отырып аласың, құламайсың. Бір кайф жері осы. Әлі он бесі бар менде. Бірақ мындай бөлек нелерден екен, сала берейік, сонда да бәрібір. Вот міне бітті ма. Жерім дәу қылып тастадым, достар. Уже бізде жеріміз дәуленіп кетті. Короче, қайтып лопата салайын мен. Лопата кәдімгідей керек қой бізге. Ё-моё, достар. Ақымақ басым. Ана жерін сындырудың орнына анаған сындырып қойыппын ғой, ё-моё. Мына жақтан қайтып бір шығамыз. Соның үшін ең болмаса кіттай болса заттарым қалды. Енді қайтып бомждарсыз келіп бастап кетеміз ба енді? Үстін жауып тастайыншы, мешітте ешек бас жерде. Қақ бас жерде. Тағы да левел көтерілді, достар. Е, сәбіз толтырып берді, картошка берді. Тамақтың бәрін, короче, достар. Ой, не болып кетті мынау? Бәрін бірге жинап алшы. Ал да бәрін алып ал. Бәрін ал. Ал. Алып ал. Осыған достар 4-ші левелге ма көтерілді ау деймін, иә? 2-ші левелге көтерілдім. Қой, 2-ші левелден асып кеттік. Біз 4 па или 3 па? О, тауық шығып бастады. Бұр өлтіріп жіберем, кетші олай әрі. Алда уақыт айын достар, до конца дамимыз осы бір блокта. Қызық болады. Достар, сіздерді құрытпай лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар. Пішендер шығады қайтып-қайтып. Жер, короче. Қарап тұрмай не жасауға салайын. Неден біреу, лопатадан біреу жасап алайын. Лопата керек кәдімгі ше. Қоша берейін. Маған ой-ой, енді бәрі не істеп кеткен екен ғой, айтпақшы. Не дейді жаңа? Бәрі, жаңа, өліп қалғанда кетіп қалған екен ғой. Енді өлмеу керек мен енді достар. О, қой шықты. Енді ақ қойлардан өлтіре беретін шығармын да. Ақ төсек жасайтын шығармын енді. Я, ё-моё, мен не қыламын? Миска ма, миска дей ма, не дейді? Мен оны не қыламын, ё-моё, бостан жасап кетті. Негізі меч жасап жатыр едім. Достар, айып етпеңіздер. Тамағым ауырып тұр, ё-моё, тамағым ауырып тұр. Дұрыс емес отыр. Қашан камень шығады, қашан, ё-моё. Мына шығып кетті уже камень. Ойбай, мынау не бәле? Мә, мынау не бәле? Ой, ё-моё. Есіп кетеді ғой енді. Андай жер шығып кетті ғой достар. Екі көз қақ болып түрі қорқынышты. Шығамыз, короче. Ярам бастаймыз да. Кеттік, жалғастыра береміз. Естіп жерімізді үлкейте берейік. Мынаның ішіне, короче, мен сәбіздерімді, картошка, алма, мына біреуді салып қойсайын, пшеницаны салып қояйын. Мынаны салып қояйын, мынаны салып қояйын. Вот и все болды. Мына жерден сындыра береміз. Короче, бет-бет жіберу керек етсе. Істеп кетеді, қойып кетеді, короче, андай болып. Ё-моё, мынау мынандай жер емес екен. Мына жер ғой бізде. Дәл осы жер. Тағы бір көзеліп достар. Во. Ема, хорош. Йо, ағаш берді, жақсы болды ғой, ебать. Ағаш берді, короче, достар. Таң атып отыр. Енді мынаның ненің бәрін өлтіріп аламын ба? Жануарлардың бәрін. Бір затты шығып кетеді. Ебать. О, камень шықты әйтеуір, шүкір Аллаға, камень берді. Еба, мындай берді. Золотая морковь берді. Ебать, мынадан айырмау керек енді вообще. Мына жүректер топ шығып жатыр. Өзімде не бар ғой? Тағы бір не бар. Мына суды, короче, салып қою керек. Ведроны. Сәбізді бәрін салып қою керек, короче. Нан, мынау. Пирог салып қою керек, нан салып қою керек. Бәрі керек қой, достар, маған. Қазір ше, дәл қазір ше, бәрі керек. Бір сиыр бар еді, достар, қайда кетті? Өліп қалды ғой да. По-любому өліп қалған шығар. Қазір бір қылыш жасап алайын, ананың бәрін өлтіремін енді. Короче, бір қылыш жасап мынаның бәрін өлтіру керек. Ой, ё-моё, қашып үлгере алмай бір тауық. Бля, сука. Бір ешек бастардың кесірінен құлап кеттім, достар. Ё-моё. Тым жақсы келеді, құлап кетті. Өліп қалады. Ё-моё, камендерім кетіп қалды ғой менің. Бля. Енді өйстіп қиындығын көреміз енді, достар. Қайтеміз енді. Әйтеуір мына тамақ деген толып тұр. Оған да шығып берейінші, қақпас. Сен ешек басына қысылдың десе не болды? Не қақпас деген қуып, не ешек бас тауыпты да. Бері келе қашпа. Бәрін өлтіріп тастаймын. Е, ана қақпас, міне жүр екен ғой. Үйін түсіп кеткен шығар. Қақпас, бері кел. Бері кел. Бері кел. Мә, ұш, құр. Бәрі харам ет жемеймін мен. Тек қоясың ғой. Бір ойын болса да жемеймін бәрі харам ет. Түрі қорқынышты, кетші. Түннің өзі қорқытты, мына кәдімгі түрі қорқынышты мына. Мына қойдың ізіне қалмайды. Бұл қойда не бар екен? О, істеп кетті, дырылдап. Дырылдап кетті. Вот, міне, вот, болды, өлтірдік. Достар, короче, артық заттар шығып жатса бәрін бірден есептей беру керек қой. Ебать, сақ қасында. Енді камень шығады деген ойдамын. Пшеница қайта қайта беремін. Пшеница, пшеница. О, ағаш шығып бастады. Ағаш шыққан маған жақсы, достар. Міне, өзі екі ағаш шықты. Екеуі екі түрлі, бірақ бір емес. О, міне. Вот, міне. Ағашты аламыз да, жасаймыз мияқтан. Мияқтан мындай жасаймыз. Мә, ана ше қолым ше мен қуып кетіп жатыр ғой, қуып ше кәдімгі. Кәдімгі қуып кетіп жатыр қолым. Бір сөзбен айтқанда ше. Қамчы. Ананы басам деймін да, ананы андайды басам. Андайды ғой жаңа нені. Ананы басам деп, ананы басам. Мына картинка салып кетті ғой. Картинканы не қыламын мен мына жерде? Картинка дымға да керек емес қой, олай қарап тұрсаң мына жерде. Ибо инвентарында нормально ұстау керек енді. Топормен сындырамыз. Күрекпен. Шошқа шықты ғой. Құраяқ. Жыламшы жерден кетші ғой. Құлап кетсем, тағы бір құлап кетсем, тағы бір кетсем бәрі. Мына бір ешек шыға берді. Керек емес. Үйден өліп те салайын. Еба, қайта-қайта камень шығып бастап еді деймін. Камень емес, ойбай. Қайта-қайта ағаш шығып бастап еді. Не қашан шығады? Не етеді жаңа бір нәрсе бар еді тағы. О, міне, міне, енді. О, бір қағаз егетін зат бітті. Факелді толтырып бітті. Екеуін мынаған қосып, екеуін алып алайын да. Енді мына жақта сундукты ашып, мынаның бәрін салып тастау керек. Бәрі салып тастадым, короче. Ой, сосай. Мынаның орнына мына жерге сал. Короче, әдемі кетіп жатыр, достар, иә. О, нормальный бір сиыр шықты міне. Нормальный сиыр деп осыны айтады. Ей, балтамен ұрып отырмын ғой мен, ебать. Балтамын не істеп жатырмын? Енді, достар, басында осындай нелер қайта-қайта шыға береді. Оған біз қарсы шыға алмаймыз, короче. Басында мындай нелер, жаңағы тек землемен ағаштар сондай шығады. Артынан кейін барып не шығып бастайды жаңағы. Камен, железа деген шығып бастау керек. Еба, біраз нәрсе алып тастадым, достар. Достар, енді видео ұзақ болып кеткен сияқты. Достар, енді видео ұзақ болып кеткен сияқты. Енді осымен видеоны аяқтайық. Келесі бөлімді уже жақын арада шығарамын. Келесі бөлімде де қызық болады. Бұл бөлімде қызық болса, каналға лайк басып, ойбай, каналға тіркеліп, осы видеоға лайк басып, және менің каналымда да басқа да видеолар шығып жатыр. Соларға да лайк басып кетіңіздер, достар. Сіздермен болған мен, Шаки KZ арнасы. Қош, сау болыңыздар, достар.